Қайырлы кеш, қадірменді теледидар көрермендері. Әдеттегідей, дүйсенбі күні тікелей эфирде дәрігер кеңес хабары. Өздеріңіз білесіздер, біздің хабарымыз тікелей байланыста болады. Сондықтан, сіздер өздеріңіз бүгінгі тақырыпқа байланысты сұрақтарыңыз болып жатса, дәрігерге бірден қонаққа бірден сұрақ қойып, жауап алуға мүмкіндік бар. Енді бүгінгі студиямыздың қонағымен жақынырақ таныстырып өтейін. Талдықорған қаласындағы Нуравиценум медициналық орталығының дәрігері, терапевт Рымқұлова Назерке Балғазықызы. Назерке Балғазықызы, қош келдіңіз біздің студиямызға. Мен ойлаймын, сіз енді біраз тәжірибеңіз бар, терапевт дәрігер екенсіз. Біздің көрермендерімізге айтар дәрігерлік кеңесіңізде болып жатар. Сондықтан енді осы медициналық орталық біз білеміз, Талдықорған қаласында көп жылдардан бері жұмыс жасап келе жатқан жеке меншік мекеме. Дәрігерлік. Бірақ дегенмен де сіздер соңғы жылдары, мысалы, мемлекеттік тапсырыс бойынша жұмыс жасап жатырсыздар. Сіздерге арнайы тіркелген осы Талдықорған қаласының тұрғындарын тегін қабылдап, тіпті жағдай болып жатса, стационарға жатып, тегін емделіп шығуға да болады. Сонымен бірге ақылы түрде де өткізіледі. Енді жалпы өздеріңіз мекемеде қанша учаске жұмыс жасайды қазір? Сіз солардың бірі жаңағы үшінші учаскелік дәрігерсіз. Сәлеметсіз бе? Иә, біздің жаңағы Нуравиценум медицина орталығында жалпы 4 учаскелік учаске бар. Онда жаңағы мамандандырылған 4 дәрігер терапевтіміз бар, әрбір учаскеде 2-2-ден медсестраларымыз бар. Және де осы Талдықорған қаласының тұрғындары бізге тіркелген, бізде мамандандырылған дайын клиника деп айтсақ та болады. Себебі барлығы бір жерде орналасқан, науқас келген кезде анализге де сол күні жібере аламыз, және инструменталдық аспаптардың барлығы жәнегі бірінші қабатта орналасқан, сол бір ерекшелігі бар. Ыңғайлы науқасқа ыңғайлы. Түрлі сонан кейін зерттеулік жұмыстарда жасалынады ғой. Иә. Ал біз білеміз енді сіздердің мынау бұл орталық әсіресе мынау жүрек қан тамыры ауруымен ауырған адамдарға үлкен арналған арнайы мекеме ғой жалпы. Кардиологтарымыз да мықты, мамандарымыз да. Жалпы қазіргі уақытта сіздерге келіп жатқан науқастардың арасында көбінесе қандай шағымдармен жиі келеді? Мысалы қазір соңғы уақытта. Бізде қазіргі соңғы уақытта жәнегі пандемия деп жатырмыз ғой, соған байланысты, эпидемиямызға байланысты жәнегі ауа тамшылы аурулар қозу жатыр ғой. Сол бойынша келеді, одан кейін жүрек қан тамырлар жүйесі және өзіңіз айтып өткендей біздің орталық жалпы жүрек қан тамырлар ауру орталығы болып табылады ғой. Екінші этажымызда соған арнайы стационарлық емде, емханада бар. Содан кейін жаңағы бауыр аурулары қазір кезде көп кездесіп жатқан аурулардың бірі болып. Ал енді қазір ахуал қалай өзі істерде? Жаңа пандемия деп жатырмыз ғой, енді қазір мынау екінші толқыны өтіп жатыр деп айтып жатырмыз. Дегенмен де біздің облыстың орталығында аса сондай қауіпті, мысалы, ауырған адамдар саны көп мөлшерде емес сияқты. Сіздерде қалай келіп жатқан адамдардың саны бар ма, мысалы? Қандай шағымдармен келеді, мысалы? Иә, енді жоқ деп айта алмаймын, себебі күніне бір-екі науқас, кейбір кезде 3-4 науқастардан болады. Табылып жатады? Иә. Анықталып? Анықталып жатады. Бізде Нуравиценумға кірген кезде бір ер медбрат отыр, сол температураны өлшейді, егер келген науқастарды. Иә. Температурасы болған жағдайда жәнегі фильтр кабинетке жәнегі дәрігер шақырады, біз формамызды киіп, сол жерде науқасты қараймыз, клиникасын бәрін тыңдаймыз, температурасын бәрін өлшеп, инструменталдық аспап арқылы жәнегі рентген
кабинет арқылы жаңағы рентгенге белгілер болып жатса, иә. Өкпесін тексересіздер. Тыңдаймыз, иә, клиникасын тыңдаймыз, тамағын бәрін енді тексереміз. Одан кейін жаңағы рентген кабинет арқылы және өкпеде зақымдану бар ма, жоқ па, соны анықтаймыз. Содан кейін бізде біздің орталықта мобильдік бригада деген бар. Онда бір терапевт, екі медсестрамыз бар. Онда жаңағы біздің регистратураға бізге тіркелген науқастар температурасы болса хабарласып, я не бізді шақырады. Біз сол жерге барып, тыңдап, шағымдарын тыңдап, өкпелерін тыңдап, жәнегі COVID ПЦР-ға... Мекен жайына барып, иә? Иә, мекен үйлеріне барып, ПЦР, және COVID ПЦР-ді алып, сол жерден... Үйден де барып аласыздар? Үйден де барып аламыз, иә. Температурасы бар адам, науқас бізге звандайтын болса, және телефон шалатын болса, біз міндетті түрде үйіне барамыз, оны біз клиникаға алдыртпаймыз. Жедел көмек жасалынады. Ал енді егер сіздердің мекемелеріңіз дегенмен де жеке меншік қой, бірақ мысалы COVID-қа қазір анализ тапсырудың өзі де біраз қиындап кетті. Сіздерде мысалы ақылы түрде өткізуге бола ма? Мысалы егер кез келген адам тіркелмесе де барып, мысалы ақылы түрде мен сіздерге COVID-қа тапсырсам ПЦР деп. Бола ма? Жоқ, олайын. Ондай қабылдамайсыздар. Тек қана біздің өзімізге, және 4 участыққа тіркелген адамдарға. Оларға тегін жүргізіледі, иә. Егер белгі болып жатса. Белгі болып жатса, иә. А қалған уақытта баруға болмайды, иә, өткізбейді. Иә, жоқ, стацан, оны қазіргі кезде, жаңағы науқастарымыз және стационарға дайындаймыз ғой, сол кезде барлық қазір стационарда COVID-қа анализ сұрайды, жаңағы COVID-19-ны анализ сұрайды. Ол ПЦР тесттің бәрін сол фильтр кабинетте аламыз да, анықтап, қолдарына ұстатып, солайынан тегін түрде жүргізіп береміз. Егер сол фильтрде егер анықталып жатса, мысалы, науқасты қайда жібересіздер? Егер де рентген түсіп анықталып жатса, оның жәнегі өзіміз клиникасы бойынша температурасын және сатурация дейміз ғой қазір өкпенің сыйымдылық күші, егер сол төмен болып жатқан жағдайда, біз оны қазіргі жаңадан ашылған модульді инфекционлық больницаға жібереміз. Бірден жібересіздер? Бірден жібереміз, иә, жедел жәрдем шақырып бірден жібереміз. Осы бір айдың ішінде қанша адам сіздердің тараптарыңыздан кетті? Сіздердің мысалы анықталды? Енді жалпы бұл енді жаңағы COVID-19 деп жатырмыз ғой, бұл симптомды симптомсыз түрде өтіп жатыр ғой енді. Енді 30-дай көлемінде бар. 30 шақтадан берілді. 30 шақтадан да, иә. Бұл амбулаторлық, стационарлық. Жаздағы уақытпен салыстырғанда көп пе, әлде аз ба? Кішкене азырақ. Азайды? Азырақ сияқты, иә. Кішкене төмендеді дейсіз ғой басым. Иә, кішкене төмендеді. Ал енді қазір қыс айы. Жалпы осы кезде бізде тұмау ауруы бас көтереді. Тұмау менен көбінесе мына COVID жұқпасын жұқтырғандардың ұқсастығы бар, ерекшел. Көбінесе соныменен біз шатастырып жатамыз, мысалы. Тұмау мен келіп жатқандар бар ма? Тұмау мен де келіп жатқандар бар. Бұрынғылармен салыстырғанда бар ма, көбейді ма қазіргі уақыт, былтырғы осы уақытпен салыстырғанда? Былтырғы осы уақытпен салыстырғанда, иә, көбірек. Бұл көбірек, аха. А оларды өздеріңіз тікелей учаскеде емдейсіздер, иә? иә, тұмау жаңағы COVID екеуінің айтып жатсыз ғой өзіңіз, белгілері бір деп. Сол қандай белгі болсын, сол мүмкіндігіміз келгенше сол фильтр кабинетте қараймыз. Назерке Балғазықызы, айтыңызшы, жалпы сіз жаңа бір сөзіңізді айтып өттіңіз, қазіргі кезде жүрек қан тамыры мен ауырған адамдардың саны көбейді деп. Жалпы бұл ауру бірнеше түріне бөлінеді ғой. Оған қалай ойлайсыз, дәрігер ретінде не себеп деп ойлайсыз? Енді қазіргі мынау қан қысымының жоғарылауы, жүректің жетіспеушілігі, содан кейін тағы да мысалы инсульт алған адамдар мысалы, оның бәрі айналып келгенде осы жүрек қан тамыры ауруларына жатады ғой. Енді сіз өзіңіз маман ретінде қалай өзіңіз бір ұйғарым жасай аласыз мысалы? Неден пайда болды? Неден пайда болды деп. Пайдам болып жатыр. Жасарып жатқаны да белгілі. Қазір осы соңғы кездерде естіп жатырмыз, жас 40
шамасындағы 40-қа жетпеген жастардың арасында да жүрегі тоқтап қапты, жүрегі ауырады екен деген көп естіп жатамыз мысалы. Бұған не себепте ойлайсыз? Қазіргіні дұрыс тамақтанбау салдарынан да болады. Сосын спорттық немен қазір көп шұғылданбайды. Жәнегі қимыл аздықтан да пайда болады. Одан кейін қазір тұқым қуалаушылық несі де әсер етеді. Ол да әсер етеді тұқым қуалаушылықта. Жәнегі көбінесе қозғалыстың аздығы и салмақ көп қосады қазіргі таңда. Семіздіктің әсерінен де болуы мүмкін. Содан кейін мынау соңғы кезде жастардың көбі әуес болған мынау фастфуд дейміз, түрлі мынау донер деп айтып жатамыз, түрлі-түрлі осындай тез дайындалатын тағамдарға әуестену, содан кейін мынау энергетикалық сусындардан да қазір көп. Мысалы үшін қазіргі таңда жас балалар келеді бізге. Жүрегім ауырады, жүрегім қысады, давлением төмендейді деп көбінесе осы 16-19 аралығындағы жас өспірім балалар келеді. Сонда сұраймыз, не іштің, не жедің, және де қазір онлайн сабақ болғандықтан балалар режим бұзылған. Түнімен компьютерде отырамыз дейді, және ми демалмайды ғой, бірде жатамыз дейді. Яғни бізден негізгі миымыздағы жақсы ақпаратты сақтау, және қан тамырларға жақсы баратын уақыт, бұл біз медицина саласында 11 мен 3 аралығы деп айтамыз негізі. Күндізгі ме жоқ? Жоқ, түнгі. Түнгі 11 мен 3 кезі. 3 аралығында жақсылап ұйықтау керек. Сол кезде ол ертеңгі ақпаратты да жақсы алады, және де жәнегі мидың жұмысы жақсарады. А оны біз түсінбейміз, керісінше жасаймыз. Жастар түнгі 12-1-ге дейін отырады да, сонда түнгі жағы... 12-ке шейін ұйықтаймыз дейді, ол дұрыс емес. Түнде ұйықтап, таңертең ерте тұрып, сонда режим бұзылған көбінесе. Енді ол рас, өзімізде куә болып жүрміз. Қазір жастар түніменен жаңағы компьютерде отырады, немесе мынау гаджет дейміз, телефонда отырады. Одан кейін барып 2-3-те ұйықтайды да, ертеңінде түсте бірақ тұрып жатады. Одан кейін тамақтану режимді өзгереді. Мысалы, өйткені таңғы ас ішілмейді, күніне тамақтану. Одан кейін адамның, балалардың аппетиті бұзылады ғой бұлдай кезде. Тәбет, мысалы, тамаққа деген тәбет болмайды. Өйткені сіз таңертең асты түсте ішіп жатсаңыз, әрине, бұл жерде әрине ата-аналардың да жауапкершілігі деп ойлаймын. Жәнегі энергетикалық сусындарды ішкеннен кейін бұл балаларда жалпы айтамыз ғой, адам организмінде су, ең бірінші су, 2-2,5 литр көлемінде барлық адам су ішу керек. Сонда бұл қанның сұйық болады, сұйық болған сайын білесіз ғой, қою нәрсе ол дұрыс жүрмейді. Балалардан сұрасаң да су ішпейміз дейді мысалы үшін. Сондықтан 2,5-2 литрлай балаға су іштіру керек күндіз күні бойы. Сонда жәнегі қан сұйығы. Тек қана балаларға емес, үлкендерге де бұл үлкен кеңес деп айтуға болады мысалы. Онда да қандай су ішу керек? Осы соңғы кездер су демекші, соңғы кездерде естіп жүрміз, қайнатылған немесе таңертең аш қарынға жылы су ішу керек деген. Иә, жылы. Оның қандай көмегі бар мысалы? Соның туралы кішкене толығырақ мағлұмат беріп өтіңізші. Өйткені мен де естіп жүрміз соңғы кезде, тіпті дәрігерлердің өздері де соны көп жиіп пайдалы. Аш қарынға мысалы жылы су ішу пайдалы деп айтады. Иә, таңертеңгі уақытта тамақ алдында 1 сағат бұрын жәнегі жылы су ішу керек. Қайнатылған. Жылы су ішетін болса, ол бірінші қанша мөлшерде? 300-400 граммдай ішсе де болады, енді өзінің ішуіне байланысты, бірақ 200 миллилитрдан аз емес. Ол біріншіден жәнегі асқазан ішек жолдарына жақсы, жәнегі қанның сұйықтығына жақсы нетеді, және де жалпы сусыздану процесі болады. Терінің құрғауы. Соларға судың несі өте жақсы. Ішілуі керек. Шайдан бұрын су ішуіміз керек көбірек. Ал енді осы жерде сіз сен терапевт дәрігерсіз ғой. Мен мынандай сұрағым бар. Мысалы, біз қазақтарымыз сүтпен қойып шай ішкенді жақсы көреміз. Бұл қан қысымының көтерілуіне көп әсер етеді ме?
Бұрын мысалы біздің өзіміздің ата-бабаларымыз өмір бойы таза жаңағы сүтпенен қайнатылған шайды ішіп, қойып шай ішіп, самауырына ішіп, сол кезде бұндай ауру болмаған мысалы. Қазір неліктен бұл ауру, қан қысымы ауруы көбейіп кетті? Жаңағы сұйық шай дейсіз ғой, бұл ең біріншіден жаңағы қан қысымын көтереді біріншіден, екінші жағынан жаңағы шайдың құрамында, бұл шайдың құрамында біздің организмде ферритин деген фермент бар. Сол ферментті бұзатын элемент бар. Яғни жаңағы жасөспірімдерде, жаңағы біз қатарластарда, жаңағы темір жетіспеушілік анемияда осы шайдан пайда болуы мүмкін. Анемия болуы мүмкін. Иә, анемия пайда болуы мүмкін. Қан аздығы. Қан аздығы, иә. Сондықтан ана педиатрларға барсаңыз өзіңіз балаға шай бермеңдер деп сондықтан айтады. Себебі қайнаған су ғана қайнаған су бер деп айтады. Себебі жаңағы шай ішкен кезде жаңағы темірді мысалы үшін темір витаминдер береміз ғой балаларға, жеміс-жидек береміз. Соның сіңірілу процесі бұзылады осы шайдың жаңағы құрамына байланысты. Құрамына байланысты. Ал енді сонымен бірге иммунитетті қалай көтеруге болады? Адамның мысалы осы қыс айларында, көктем айларында ағзадың иммунитеті төмендейді дейміз ғой, белсенділігі мысалы. Соны қалай көтеруге болады? Ол үшін не істеу керек мысалы? Әсіресе қазіргі кезде жастардың арасында да осы әлсіздік жиі пайдаланады. Мысалы тез шаршағыштық, мынау көп қозғалыс келмейтіндігі, әлсіздік. Оның бәрі иммунитеттің төмендеуі болғаннан ғой. Иә, қазіргі таңда жаңағы иммунитетті көтеру үшін дұрыс, жақсы, сапалы тамақтану керек. Біріншіден, одан кейін жаңағы көп оқшауланған ортаға мүмкіндігі келгенше бармау керек. Одан кейін тағы да енді қымыз дейміз ғой, соларды жақсы көтереді. Ұлттық тағамдар көп. Жеміс-жидектер. Осылар не жақсы. Одан кейін витамин С-ны қазіргі қысқы уақытта көп мөлшерде емес, үзбей пайдалану керек. Бұл жаңа тұмаудың да алдын алады дейсіз ғой. Тағы да осы жерде жаңа бір сөзіңізді айтып өттіңіз ғой, соңғы кезде мысалы мына бауыр ауруы деп. Енді біз осы жалпы бауыр жеткіліксіздігі деп айтып жатамыз, немесе оның асқынған түрі жаңағы цирроз ауруы деп айтамыз. Енді осы ауруға кішкене толырақ мағлұмат беріп өтсек, соңғы кезде осы бауыр ауруымен ауырғандар, цирроз бауыры жиілеп кетті, әсіресе жастардың арасында да. Сондықтан бұның белгілері қандай? Содан кейін оның алдын алу үшін не істеуіміз керек? Цирроз ауруыменен қандай жағдайда, қандай созылмалы аурулардың арқасында пайда болады? Мысалы, соған толығырақ мағлұмат беріңізші, өйткені біздің көпшілігіміз, мысалы, әлі күнге дейін осы бауырдың ең нәзік мүше екенін ағзадағы, оны сақтау керек екендігін біз айтамыз ғой, көздің қарашығындай сақта деп, мысалы көздің не сол сияқты бауырды да. Енді осы жөнінде кішкене толығырақ мағлұмат берсеңіз. Жалпы бұл бауыр циррозы қазіргі таңда жаңағы жастар арасында да көп болып жатыр. Бұл жаңағы бауыр циррозы дегеніміз, бұл бауыр паренхимасының фиброздық дәнекер ткан дейміз ғой, ұлпасының соның қайтымсыз процесі болып табылады. Бұл бұның негізгі жаңағы алып келетін факторлар болған жаңағы гепатит В, С деген аурулар және созылмалы ішімдік ішетін науқастар ауырады бұлмен. Содан кейін бұл өзі көп жалпы семіздіктің әсерінен де болуы мүмкін, аутоиммундық процестерден де болуы мүмкін, генетикалық тұрғыдан да болуы мүмкін, және созылмалы холестаз дейміз ғой, солының салдарынан болуы мүмкін. Одан кейін жаңағы бауыр веналарының бітелуі салдарынан да бұл бауыр циррозы жаңағы болуы мүмкін. Одан кейін және симптомдары деп жатырсыз ғой, симптомдары жалпы ол білінбей өтеді. Ол бірінші жалпы деп бөлінеді, одан кейін бауырлық деп негізі жалпы бөлінеді да. Бұл жалпысына жалпы әлсіздік, тәбеттің төмендеуі, баласының ауруы, салмақ жоғалту, недомогание дейміз ғой науқаста, сондай болуы мүмкін. Ал бауырлық ол кішкене уже цирроздың белгілері пайда бола бастаған кезде ол пайда болады. Ең бірінші бізде
оң жақ қабырға астының сыздап ауырып тұрады. Одан кейін және кіндік үстіңгі жақ кіндіктен жоғарғы жақ ауыруы мүмкін. Одан кейін жаңағы не селезенка дейміз ғой, көк бауырдың ұлғаюы байқалады. Бауырдың ұлғаюын көруге болады. Одан кейін жаңағы тері сарғаяды науқаста. Тері сарғайып, көздерінің іші сарғаюы мүмкін, аз-аздап сарғайып, одан кейін ол қышу процесіне айналады. Қышығанда адамның терілері қышиды. Құрғайды сол кезде терілері, иә, терісі қышиды. Одан кейін мына кеуде тұсында және арқа тұсында, иықтарында қызылдақтар пайда болады. Бұл да соның белгісі. Соның белгісі. Одан кейін жаңағы жүрек айнады, жүрек айнып тұрады, постоянно жүрек айнып тұрады, метеоризм, иә, іштің кебуі болады, және тәбеттің болмауы болады. Одан кейін кейбір кездерде жаңағы іштің сұйықтыққа толы болып кетеді, іші нетіп тұрады, ұлғайып тұрады. Айтып жатады ғой, сол толып кеттім деп. Негізі ол жаңағы кейбір адамдар сөйтіп шатастырып алуы да мүмкін, иә, белгілерін. Сонымен бірге обычно айтады ғой, бұл жаңағы цирроз печени деген, цирроз бұл жаңағы ласковый убийца деп айтамыз. Жалпы бұл ешкімге белгісін білдірмейді. Шыққандай содан кейін бауырдың жағы шеміршектеніп соңғы күндер ғана көрінетіні. Мысалы біз көбінесе шатастырамыз салмақ тастауды. Мысалы ал енді сонымен қатар мысалы сіз оның осы аурудың алдын алу үшін не істеу керек деп ойлайсыз? Қалай тексерілу керек, неден өту керек? Мысалы кейбір адамдар мысалы осы уақытқа дейін мән бермей жүру де мүмкін ғой бұл ауруға. Жәнегі жоғарыда айтып кеттік қой, қандай симптомдар болуы мүмкін. Ең алғаш терапевттің қарауына келіп, шағымдарын айтатын болса, және жалпы қан анализі, жалпы зәр анализі, бауырлық, және айылты, айысты, общий билирубин ең алғашында тапсырамыз. Енді мен практикам бойынша этапын айтайын. Сол егерде жәнегі бауырлық ферменттер уже ұлғайып жататын болса, ары қарай біз гепатитке тапсыртамыз. Одан кейін жәнегі өзі іш құрылыс жасаймыз, өзі жасаймыз. Іш құрылысын түсіреміз міндетті түрде, иә. Егер де жаңағы бауыр ферменттері және айылты айысты общий билирубин көбейіп жатқан жағдайда, бізде фибросканирование печени деген бар. Соған жібереміз. Сол арқылы бізге жаңағы фиброздың қаншасыншы стадияда тұрғанын бізге анықтап береді. Ары қарай кім онымен жұмыс жасайды мысалы? Егер де жаңағы цирроз печени жаңағы УЗИ-да анықталған болатын және фибросканированияда фиброз. Сондай диагноз қойылып жатса, гепатолог, гастрогепатологқа жібереміз. Сол кісі ары қарай өзі емін. Сондай мамандарға бару керек, иә? Иә. Өзі терапевт өзі ары қарай жібереді гепатологқа кеңесіне. Сіздерде кездесіп жатқандар бар ма осындай аурулармен келіп жатқандар? Мысалы, алдын алуға да болады ғой. Иә, егер де жаңағы айтып жатсыз ғой, өзімізде нәзік, сезімтал, егер де сол бастапқы сатыларында біз анықтайтын болсақ, бұны бұндай жаңағы асқынулардың алдын аламыз. Астын алып, емдеп кетуге болады. Иә, енді ал ота жасалуға бола ма? Мысалы, ота жасап, мысалы, кейбіреу айтып жатады осы, немесе ағзаны алмастыру керек болады, иә. Жаңағы плазмафорез жасап жатады, жәнегі айттым ғой, іште сұйықтық жиналады деп, соны шығарып тастауға болады. Одан кейін жәнегі пересадка печене алмастыру арқылы жасауға болады. Сосын шунтирование дегенде қазіргі таңда сондай метод бар. Оны да қалай жасайды? Енді оны белгілі бір мамандар жасалады, аха. Жақсы, біздің эфирдегі уақытымыз аяқталып қалды. Сондықтан енді Назерке өзіңізге көп рахмет айтамыз. Уақытыңызды бөліп, бізге дәрігерлік кеңесіңізді беріп жатырсыз. Енді жалпы көрермендерге мынандай кезде терапевт дәрігер ретінде денсаулықты сақтау жөнінде қандай кеңес бересіз? Қысқа ғып өзіңіздің ойыңызды айтып өтсеңіз. Иә, қазіргі таңда жәнегі қандай ауру, қандай шағым сіздерде пайда бола бастады, міндетті түрде ең алғаш терапевтке келулеріңізді сұраймын. Алдын алу, барлық аурудың алдын алу мақсатында
Ең бірінші, басыңыз ауырып, балтырыңыз сыздаса, бірден өзіңіздің жеке учаскелік дәрігерге келіп. Немесе, сіздерде ақылы түрде келіп көрінуге болады ғой, мысалы? Бізде барлығы бар, ақылы түрде, жәнегі инструменталдық шағайт әтпеткенде барлық жәнегі специалистер, мамандар бар. Бәрі қол жетімді деп ойлаймын бізде. Келіңіздер. Тек қана жауапкершілік болу керек, өз денсаулығын адам сақтай білу керек дейсіз. Әр кім өз денсаулығы үшін өзі жауапты қазіргі таңда. Көп рахмет, Назерке, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Қадірменді көрермен, осымен біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Келесі аптада эфирде жүздескенше.